Қазақтың ұлы ханы Абылай туралы әпсаналар. Әлі күнге дейін қазақ арасында Абылайдың шын өмірін, оның шын аты мен ғұмырбаянының ақиқат деректерін білетіндер некен-саяқ. Оның себебі бізде жинақталып жазылып алынған ғұмырнамасының жоқтығында. Содан да біз ақсақалдардың бір-біріне ауызша айтып жеткізілген мағлұматты әңгімелерін пайдаланамыз. Абылай Баһадүр хан 1713 жылы туады. Ол Көкшетауда тұрып, 48 жыл хандық құрады. Толыбайдың баласы Арыстан ақынның Абылай жөнінде былай деп айтқаны бар. Қылада мекережде байлар сауда, топ бұзар батыр жігіт қалың жауда. Сұрасаң, Абылайдың тұрған жері, хан болған 48 жыл Көкшетауда. Абылайдың шыққан тегі туралы ақсақалдар былай дейді. Ақмаңғыттар мен тоқмаңғыттар жоңғар әскерлері Тұтқиылдан шауып Бұхараны 40 жыл билеген Әбілфейіз ханды өлтіреді. Сонда Әбілфейіздің Сүйініш хан атты ұлы өзінің туыстары мен балаларын Қарсығұзарға алып кетеді. Олар сол жақта сарттардың ішін паналап, соларға ұқсап кетеді. Бөз тоқып сатып, сонымен күн көреді. Хандық тектерін жасырады. Сүйініш ханның бір ұлы 12 жасар Абылай еді. Оның шын аты Әбілмансұр. Әбілмансұр жеңістің әкесі немесе жеңіске жеткізген адам дегенді білдіреді. Жалпы алғанда бұл шындыққа сәйкес келеді. Жасы кіші болса да, халықта бар пәледен сарт жаман, сарттан шапқан жау жаман деген мәтел сөздің пайда болуы тегін емес. Қарсығұзар қаласынан жас Абылай жаяулап қашып, Түркістандағы өз туысқандарына келеді. Мұнда азырақ уақыт Әбілмәмбет ханда малайлықта болады. Бірақ Әбілмәмбеттегі жай күйі ұнамай, қазақтың 3 бас билерінің бірі Үйсін Төле биге барып, оның түйесін бағады. Бірақ Төле биде де ұзақ тұрақтамайды. Жас Абылай Сарыарқаға келіп, Атығай Дәулеткелді байдың жылқысын бағады. Мұнда ол төремін деуге намыстанып, өзін сартпын, атым Сабалақ деп таныстырады. Абылайдың аруағының көтерілуі 20 жасында. Бір жолы Қатысыбан деген сардар бастаған қалмақтың едәуір үлкен жасағы қазақтарды шауып, көп жылқысын айдап әкетеді. Сөйтіп кезекті қырқыс басталады. Қазақтар Алаш туының астында бірігіп, жасақтарды Қаракерей Қабанбай, Қанжығалы Бөгенбай, Барақ Сұлтан, Шанышқалы Бердіқожа батырлар бастайды. Қалмақтар бір қалашыққа бекініп, қабырғасын биіктетіп, айнала жалдар тұрғызып, қамал жасап алады. Қақпасын берік ағаштан орнатады. Өздері соның ішінде баспалап, жасырынып, қазақтарды мылтықпен атқылайды. Қазақ жасақтары қамалды қалай аларын білмей, осы қаланың түбінде көп күн дағдарып тұрып қалады. Жаралылар мен өлгендер күн санап көбейе береді. Енді сәтсіз істі қалдырып, ауылға қайтуды ойлайды. Қазақ жасағының ішінде жас Абылай бар болатын. Ол қазақ әскерінің жау қосынан шегінуге бейімделгенін байқайды. Сол кезде ол құрығының басына шүберек белбеуін байлап, жалғыз өзі қорғанды бекініске Абылай, Абылай деп ұрандап ат қояды. Қорғанға жетіп ұрыс салады. Осы сәттерде оның жұлдызы жарқырап жанды. Құдай тағала оны оқ пен жебеден, қылыштан қорғады. Ол көзсіз ерлікпен шайқасты. Қақпаға дейінгі ұрыс алаңын тазартты. Бекіністі бұзуға шақ қалды. Жау аттарын бері қарай айдап қуалап әкетті. Мұндай жүрек жұтқан батылдықты көрген қазақ батырлары аруақтанып, ұрыста әрбір сарбаз мол олжаға кенелді. Кенеттен келген жеңістің қуанышы сәл-пәл басылған соң, батырлар мынадай әңгіме қозғайды. Мына бекіністің түбінде қанша күнімізді сарп еттік. Ата-бабаларымыздың аруағын қанша шақырсақ та, ешбірі бізге көмектеспеді. Ал мына ешкімге белгісіз жігіт бәрімізден бағасып батыл боп шықты. Сірә оның аруағы басым болса керек. Сондықтан да ол жауды жеңді. Қой асығы демегін қолыңа жақса сақа қой, деген емес пе бұрынғылар? Келіңдер бұл жігітті хан көтерейік дейді. Айтылған сөз атылған оқ. Атығай Есенаман байдың қоныс жайларымен қатар хан ордасы тігіледі.
Атығай мен Қарауыл рулары оған 6 қыз алып береді. Сөйтіп Абылайды хан көтереді. Арыстан ақын Кенесары ханға айтқан бір сөзінде былай дейді: «Кенеке, жақсы көрсең қарашыңмын, жек көрсең де өзіңнің алашыңмын. Атаңа 6 қатын алып берген Атығай Қарауылдың баласымын». Орыс пен қазақтың Абылай заманындағы тығыз байланысы жөнінде бір ақын былай деп айтыпты: «Атасы Абылайдың Әбілфейізді, хан ұлы төсек етпес құркейізді. Дұшпанын табанға сап олжалаған, Абылай патша болды қос мүйізді». Қос мүйізді Зұлқарнайын деп қазақтар тек Александр Македонскийді ғана атаған. Сауда жолы хандықтың шығыс немесе оңтүстік-шығыс шекарасынан өтуі керек пе деген сауал туғанда, Абылай оның қазақтың сайын даласының қақ жүрегі Сарыарқа арқылы өтуіне рұқсат бермеген. Ұлы даланы ертіс бойымен айнала жүруге жарлық еткен. Сол кезден бері ертістің сол жағалауын бойлаған жол Абылай жолы деп аталады. Ол есілдің қос жағалауында Қызылжар, қазіргі Петропавл төңірегінде екі жаққа бірдей пайдалы жәрмеңке ашуға рұқсат етеді. Бұл жер баяғыда Абылай жылқысын баққан Атығай Дәулеткелді байдың қыстауы болатын. Дәулеткелді Абылай ханға өз жерін орыстарға беріп қойды деп өкпелеп, жиделі Байсынға көшіп кетеді. Қызылжардың өзінде Абылайдың ақ үйі деп аталатын үй әлі күнге дейін сақталған. Абылайдың билігі күшейген тұста оның айы оңынан, күні солынан туды. Ханның арқалы ақыны әрі ақылшы биі Бұхар жырау оған былай деп толғайды: «Ай Абылай, Абылай, сен мен көргенде Тұрымтайдай ұлы едің, Түркістанда жүредің. Әбілмәмбет патшаға қызметкер болып түредің. Қалтақтап жүріп күнелтіп, үйсін төле билердің түйесін баққан құл едің. Сен 20 жасқа жеткен соң алтын тұғыр үстінде ақ сұңқар құстай түледің. Дәулет құсы қонды басыңа, қыдыр келді қасыңа. Бақ үйіне түнедің, алыстан тоят тіледің. Қылышыңды тасқа біледің, алмаған жауын қоймадың, алған сайын тоймадың, несібеңді жаттан тіледің».